Алматы еліміздегі тұрғын үй қоры ең көп шаһар. Бүгінде қалада 8400 көп қабатты үй бар. Ал жыл өткен сайын баспана алуға кезекке тұрғандар саны өсіп келеді. Бұл халық санының өскендігін білдіреді. Қазіргі таңда үй кезегінде 25533 азамат тұр. Аталған көрсеткіш былтырғыдан 4,5 мың адамға көп. 2019 жылы 3162 адам қоныс тойын тойлады. Оның 520-сы көп балалы отбасы, 114-і балалар үйінің түлегі. Сондай-ақ 1050 жұмыс істейтін жасқа жалдамалы пәтер кілті табысталды. Осы бағдарламаны бергеніне өте қуаныштымын. Өйткені өте үлкен мүмкіншілік жаңағы депозит шотымыздағы ақшаны толықтырып, жаңағы болашақта өзіміздің үйімізге ие болуымызға зор мүмкіндік. Алматылықтарды жеке баспанамен қамтуға бағытталған мұндай жобалар биыл да жалғасады. Тағы да тұрақты жұмысы бар 1050 азаматқа жалдамалы пәтер беріледі. Жалпы 2020 жылы 3810 отбасыны баспанамен қамту жоспарланып отыр. Оның ішінде 1300-ден астам пәтер бақытты отбасы бағдарламасы бойынша тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы беріледі.